Жасыл қала ретінде танылған шахардың шырайын кетірмей, тартымды жағдайды ұстау оралдықтардың ортақ міндеті. Мемлекеттік қызметшілер, белсенді жастар, еріктілермен бірге санитарлық-экологиялық айлыққа атсалысқан аймақ басшысы Нариман Төреғалиев осылай деді. Ол халық арасында қоғамдық және экологиялық мәдениетті қалыптастырудың маңыздылығына тоқталып, батыс қазақстандықтарды бұл істе белсенді болуға шақырды. Осы өзіміздің қаламызды таза қала ретінде, жасыл қала ретінде айтып жүрміз бе, соған біз сай болуымыз керек. Сондықтан да барлық тұрғындарды шақырам, тек қана сенбіліктерге осы мемлекеттік қызметшілерден басқа адамдардың шығып атсалысы екен деймін. Әрине, белсенділер шығып жатыр, қоғамдық ұйымдар шығып жатыр, ол жеткіліксіз. Бізге мына кәсіпорындар шығу керек. Кәсіпорындар өздерінің, тағы қайталап айтам, есік алдарын жақсы жаңағы жағдайда ұстау керек біріншіден, екіншіден керек болса сол жерлерге ағаш егуіміз керек. Қала тазалығына немқұрайлы қарамайтын кәсіпкерлер де аз емес. Бүгін бизнес өкілдерінің бірі Асланбек Аминовтың жеке қаржысына алынған қайын көшеттер отырғызылды. Бұл акция 23 жылда басталды. Ең бірінші ағаш біздер біздің қалалық саябақта отырғыздық. Енді биыл 300 астам ағаш отырғызамыз. Бір әр сатып алған ескінің орнына бір ағаш егеміз. Қазір осы көшеде Айтеке би көшесінде 200 берез аққайын отырғызайын деп жатырмыз біздер. Қала аумағын тазарту және абаттандыру жұмыстары жоспарға сай жалғасады дейді құзырлы құрылым басшысы. Жергілікті атқарушы орган жанынан жұмыс топтары, арнайы комиссиялар құрылған. Олар жеке және заңды тұлғаларға түсінік жұмыстарын жүргізеді. Тазалық талаптарын сақтамағандар жауапкершілікке тартылады. Ал қаланы көгалдандыру ісі алда да қарқын алады. Жоспарға сәйкес 3000-ға жуық ағаш биылғы жылы егеміз. Былтыр 3000 егілген болатын. Олардың күтуі де бүгінге жақсы. 90%-дан астам жалпы өсіп барлығы қабылданып, бүгінде ағаштарымыз өсіп жатыр былтырғы екен. Осы науқанды жалғастырамыз. Әрі қарай жұмыстар жүргізіле беретін болады. Сонда қаланың көркіне көрік қосатын бір жылдық және көп жылдық гүлдерді егу жұмыстары биыл да жоспарға сай жалғасады. Ернұр Кнәмәр, Рүстем Ишанов, Саид Самиғолла, Апта.